қазір мынау ата жолының, ата жолында жұмыс жоқ деген, мен жаңа қиналғаным бәрі әшейін сылтау. Аллахтың қолдауында тұрғанда сен қандай істеп болсаң әрі қарай деп, бірақ соны төзім жеткізді да. Қазір енді сол жүнге деген, мына деген киізге деген сұраныс бар, киіздің өзі, соның өзі көбісі жүр да сол. Мен талайына айттым, сендер үйренсеңдерші мұны. Кеше ана Эльмира басып жатыр, неше түрлі шапан тоқып жатыр, соны іліп алып кетуге болады да. Ол қазір мейлі алмаса қойсын, біреу екеу үйде жинай бер, жинай бер, бір күні келеді да, ол ертең соған сұраныс болады. Бір мезетте сені байып жібереді да. Оған өйткен Құдай соған ықыласын алдырып қояды да. Сол арқылы дем салады. Құдай өзі көрсетеді да, сол арқылы дем салады. Мынандай жағдай ма? Інім неде істейтін? Төре тамда базарда істейтін. Қарындасымен екеуі бүгін қасында екеуінің бір жаңағы өзінің дүкеншіктері бар, андай кішкентай лаптілері бар да. Сөйтіп інімді қоярда қойма, ата жолына әйтеуір шамалы бата келтірттім, мына анау мынау сөйтіп зираттаттым, шамалы жол ашылсын деп. Сөйтіп жүрген кезде бір күні інім айтады, ей бұған шамда дейді, мен бір белгі біледі, өзі жынды адам сияқты, өзімен өзінің тілі, өзі бір тілі сондай шебі. Енді соған дейді, анау зат алып келемін дейді мен, қарындасым ақша алмаған дейді, зат алып келемін, соны екеу екіге бөліп қоямын дейді. Біреуін ана қарындасының несіне қояды, лапкасына апасы қояды оның. Соған қояды да, екіншісін өзіне қояды. Сөйтсе дейді, ана жұрттың бәрі екеуі бір дейді, менің кеп, немнен кеп талап алып кетеді дейді лапкасына. Құрылай ұялам дейді, анау тұрған екеуін де мен әкеліп тұрмын ғой. Айтамын, анау сол тұр ғой, сен ананы алсаң жоқ дейді, сенен аламыз деп айтады дейді. Сөйтіп ол деген ой саудасы жүрді, сонан ақырында ұялды, соның бәрінен құтылды. Сөйтіп жүріп та енді сауда ғой, жан жаққа жүреді. Бір күн естідім ана, андасында коньягын ішіп алып сөйтіп жүрді. Сонымен сол коньягын ішіп алды, Құдай атты қайттан. Қайттан үйін сатып әйтеуір зорға дегенде содан шықты да, қарыздарынан. Осындай болып жатқан жағдай ғой. Кезінде осылай қолда, сонан кейін ата жолына кезінде айтады ғой, біз ата жолында осы керемет жұрттың бәрін бата бердік, жолын аштық, жол ашылды, барған бәрін, оның бәрін Құдай солай қылды да, ол кезде бата дегенді мен қазір есіме түсем, қайттен солар бір болмайды да. Сол жердегі көп кезде бата, қазіргі ана мына мырыңдап беріп жатқан баталардың әлден төмен. Өйткені онда не істейтін сенің, ана қатеріңді айтады, сен өйтіп едің, пәлен уақытта күнә жасап едің, ана дөңгелегің доңғалағы өйтіп қалады, мына бүйтіп қалады, жындылық тұрғыда болған екен да. Рухани тұрғыда ешқандай ол кезде дерек түскен жоқ. Өйткені біз оған өзіміз дайын емес, бәріміз жынды болдық. Біреуі шайтанды, біреуі жынды. Рухани тұрғыда бізді соны енді шау болып анау қалды да, қазір мына Гүлмира бата береді, менің бір қатерімді айтар ма екен деп, соған әдейі қатер жасап сөйтіп тексеретін болды. Соны айтса, ол міне нағыз бата, анау көп біліп тұр деген сияқты. Сонда сол кезінде әшейін тек жынып тұрды ғой, бірақ қалыпты оятуға сол керек болды ғой. Біреудің айтуы атасын айтылды, біреу не алды, жоғалып кеткендер айтуы, сөйтіп сөйтіп алып кішігірім зираттарда өздерін тауып беріп жатыр. Енді былай көріп беріптің қалыпты жағдайында болды енді сөз ол заманда. Бірақ деген соған байланысты қарсылық өсті ғой, әр нәрсенің өзінің қарсылығы. Бұрынғы кезде қалыпты құтқарынан керемет ілімдер, керемет деректер оған ібіліс арасынан бірден қарсылығын пайда болып отырады, яғни ана күшін жойып отырады. Бұрынғы айтылған нәрсенің енді күші жойылады, оны ондай болмайды. Бұрын енді мысалы сипағанның бәрі ана келеді, о ағылдан ана жүрегі ашылған ана сипаса болды, кереметтеп кетеді да, сосын ағылға барады, мен мынаны жаздым дейді. Мен соны айтамын, бар ма не, сен жазған жоқсың оны деп. Осындай сол, жоқ сіз қызғанасыз ба дейді, мен айтамын, сен емес қой, мен Құдай ғой жазып жатқан оны. Аруақтар өзін қолдап неғып отыр, сен оны несіне, сен оны мақтанасың, ертең өзі жоғалтып аласың деймін ғой. Соған қарамайды, бар мақтанады, кәлі сол, мен деп. Яғни қазір біз иманның не екенін қазір білмейміз. Иманды сенім деп алды да, иман деген шатақ. Шәкәрімдікім, шатақ қайдан болады? Шатақ атақтан пайда болады. Атақты қалай түсінеміз? Оны абай атамысың дейсің дейді. Анау мені тақуа десін, мені сопы десін, мені аққу десін, мені сұңқар десін, мені көшеге шыққанда әдемі десін, барлығы десінге келіп тіреледі ғой адам ішкі ниеті. Десін болғаннан кейін
ол атаққұмарлық қой. Қазіргі бір анау жазушы дейсін, тілші дейсін, жұрт деген анау бір сынауға құмар да, тырақ астынан кіргіздеп, жас балдар қарам ұстаса сол деген керемет өзін сөйледі. Анам мен сынап тастадым деп. Осында дейсің ғой, сонда не ол? Сол ана атаққұмарлықтан қазір қазақ халқы деген өз біз тегімізде бар атаққұмарлық. Сонан шатақ пайда болады. Шатақ дегеніміз сен иманыңды сатасың. Міне, Ибліс сенің иманыңды, ол иман қаяқта, сенің қаныңа тегінге жазылған иман ғой. Дінің қатая береді, қатая береді. Сосын сен иманыңды сата бересің, сата бересің. Сонда иманың таусылғаннан кейін, сонан кейін барып қыспақ басталады. Қазіргі сол жұрттың бәрі қыспақ бүкіл түсіп атқандардың бәрі сол ана иманы таусылғаннан кейін. Иман таусылды, иман қуаты. Жұлсайтын иман жоқ, оны алатын жоқ. Мен сен Құдайға сенбек түгі сен кәдімгі төбеңмен тұрып намаз оқы, бәрі болса қуат жоқ, иман жоқ. Иман келмегені сондай болады. Осындай мінекей иман шатақ деген сол. Қазір иман жоғалтып алған, енді иманды қалай жоғалтады? Ол ана тұрған қасиетті ұстай алмаса, қасірет болады. Мына қасиетті көбісі меңгереді де, сосын бітті, мен білгішпін дейді. Болды. Ол бір керемет. Жұрттың бәрі менен сұрау, сосын оның маңына сондай да жиналады да, ой, сен ана, сен айтшы, сен деген нең бар, бұрын мен ақпыларым сөйтіп асыратын да, ана Алматыдан сен енді дүние жинайтын уақытың болып тоқ бөлген деген қайтесің, ол өзіңше керуен шығар, ой, сен сөйтіп оны ақшаны өзің ал деп, мен сонан бір ақша сұрап жүрген деймін. Сөйтіп алады да, бүйтіп мақтап алады да, сонымен ана иманның бәрі шатаққа айналады. Иман жоғалғаннан кейін сенің мына Алла Тағала соған бірақ не істейді ол? Иманды Алла Тағала үнемі тауып, ол нұр. Иман деген Алланың нұры ғой. Сен сөзіңменен, қылығыңмен иманды өшіруге тырысасың, Алла бірақ сонда да кәпірге де нұрын тамамдайды деген. Әлемнің бәрі қазір иманмен ғана өмір сүріп жатыр. Егер де иманды Алла Тағала қосып отырмайтын болса, әлем баяғыда қирайтын еді да. Сосын айтады, мына дін деген жоқ дейді. Ол дін деген анау тұрған ламалостар кезінде бәрі солардың бәрі олар бір кәпірлер сөйтіп жүріп ғылымнан керек келдірді, сендер діннің не керегі бар дейді. Көрдің ба? Ол исламның сенімін, исламның сенімін алып та сосын иманды. Соны Абай атамыз айтқан иманның үш түрі бар деген. Тәхидеде иман, яғни иман бар. Яғни кейбіреулер бір имандар бар, ол біреу айтса, ұстаз үйретті, бір деген үйретті, сонымен жүрек дейді. Енді ол да сол арқылы иманға, қуатқа жалғанады ғой. Яғни сол үйретушінің иманына жалғанды. Қазіргі мына тұрған сол тарихатшылардың бәрі, сол ана имандық жүйесі олар Нақшбанди кезінде солардан тұрдырыс қол енді әуелерді сыйлап жатыр, Нақшбанди сыйлап жатыр, білім не бар, сол білімнің ішіндегі сол білім арқылы ғана иманның қуатын да. Ол иман қуаты ол кезде қаршылық жол өткен ғой, әлсіз ғой. Қазіргі заманға сәйкес келмейді ғой. Қосымша Құдайдың жобасына ілінбейді. Мына нем масхабшылардың бәрі не істейді олар? Олардың имандылығы бұл кәдімгі мынау кім масхабтың иман ағзамын кезіндегі әуелердің айтқан өсиет сондады, бірақ олардың көбісі сол заманда өзінің жұмысын атқарып болды ғой енді. Оны біз енді пайдаланғанмен, онан біз иман ала алмаймыз, онан кейін иманды өсірген, иманды көбейткен өзінің асабылар нақылдарымыз тұр ғой. Сол енді тәхлиди иман деген енді, ол енді кәдімгі біреу айтты, бітті соған анау қатып қалды бітті. 100 адам айтса да оны бұрылмайды. Осы мінекей тәхриди иман дегеніміз қазір осы мынау тарихатшы, масхабшы, осылардың міне тәхриди. Шынайы иман деген ол міне ата жолында ғана бар, шынайы иман меңгеру. Ол Құдайменен. Бірақ сендердің өздерің қазір имандарың әлсіз өте. Сонан мінекей кезіндер имандарын тауысып аласыңдар да Құранға кірген кезде қайын зарата сол жақтан беру керек дейді. Ол неге сол жақтың? Иманың жоғалтып алдың. Неден жоғалтып алдың оны? Бірақ соны сендер, соны өздерің ізденбейсіңдер да? Сосын енді адам деген күнәден жалғатады. Күнә дейсің шошып кетеді. Біреулер айтады маған, мен дейді өзім ақталып болғанмын деп. Жасын қарасам, менен бір жас үлкен екен да. Сосын айтса, Құдайдан өте алдым ба соң деп. Мен өзім ақталып болған кереметтім дейді да. Мен әулемін деп тұр ғой. Сендер өздеріңді өздерің ақтамаңдар, Құдай ақтайды сендерді. Біз қашан ақталамыз? Егер Құран тілі тұр ғой, адамдардың бәрі дозаққа түседі. Олардан тек қана тақуалар жеңіп құтылады деген. Біз бәрін дозақтан өтеміз, өйткені жәннат деген дозақ маржанында ғой.
жәнәт деген тозақтың бер жағында тұрса, ол кезде дұрыс, мына мазхабтың да мынау тарихасын бірден біз жәнәтқа кіріп кетеміз деп. Сен тозаққа түспей, ол деген өлім деген ол да физикалық бір өзінше құбылыс қой, сен өлімнен өтуің керек, сенің анау тәніңдегі сасық иістерден тазаруың керек, бұның бәрі ажырау керек, сен қандай тақуа болсаң да, сен тамақ жейсің, сен жақсы жей, жаман шығарушысың ғой, соны сен тәніңді тазарып, ана сасық иістерді қорытпай, мал қуатын үзілмей, сен қаяқтан бірден жәнәтқа барасың? Осының бәрі өтірік. Сосын енді қазір сендердегі қазір айтса бір деңе ілініп алса болды. Бәрі керемет қазір, мұны әсіресе ата жолындағы аққу сұңқар деген, мен қасиеттім, мұны ағылдың кезінде бата берген кезде пәлен деген шалқасынан түсетін еді, мен пәлен адамды осы шығарған дейді. Осылардың бәрі не? Ол неге? Осы иманды жою. Иманды жою, яғни бұл неге? Бұл атақ. Енді оның атағын ешкім шығарып жатқан жоқ, ол сөзімен өзі атағыңыз деп жүр да, атақ шығарып жатыр. Мен сондай атақты болғанмын деп дейсің. Мен әкем қожа болған, пәлен болған, ишан болған дейді, айналайын, ол әкесіне берген қасиет қой. Қасиет деген қасірет. Егер де қазір мен осы заманға тайым, сол сен әкеңде тегін жалған, соны тазартып ал, осы заманға бейінде ол ишандық қасиет қазір кәдір. Қазір кез келген ишандық қасиет ол мұғалімде бола береді, ол бәрінде де бар бұл. Біздің заманымыз басқа ғой. Бұрынғы заманда біраз арас енді ол білімдік, ол санаулыларға меңгер. Сөйтіп жетті, сонда ишандыққа жетті. Ал қазіргі ана балдардың өзінде тұр ишандық қасиет. Өткен неге? Онда тұрған білім бар. Біз қазір балдарға біздің ақымақтығымыздың, ел биліктің білімді қауымның ақымақтығы сол бұрынғы өткен замандардағы білімді алып, әлемнің өткен несіне балдарға тықпалап отыр. Ол балалар сосын оны оқымай, өткені ол білімі деген оның өзінде ділмен жазып отыр, оның өзінде келіп тұр да қасиет. Оны оқытудың қажеті жоқ, ертең олар компьютерден бір рет қарайды да танып алады да, мынаны мен неге өткен өз басынан өтті да. Себебі өз басын өтті, ата жолынан келіп Құранды оқыған сайын мен бұрынғы физика, математикаларды қайтадан алып мектептің несін оқыдым, маған тарихты оқыдым, соған маған қарадым, мынау кісі не істеп жүр деп та. Сонда мен аналарды бір оқып шығып, сонда бұрынғы мектептің кезінде түсінбегенімді енді түсіндім. Сонда ол мені неге түсінбедің ол кезде? Сонда білім мен өзімде тұр екен да. Мен ол білімді кезінде маған сол арам тамақпенен дұрыс тәрбиелемеген ғой, ана білім жауып тастаған ғой мендегі. Соны асырып еді менің. Сондықтан қазір балалар таза өсіретін болсаң, білім өзінде тұр. Ал оны келіп тықпалайды, ана 3 жасар балаға ағылшынша үйретіп алады. Осының бәрін отырған енді оған жаңа ана Тоқаевтан бастап бәрі оны шынында жетесіз ғой, бірақ оларды кінәлауға болмайды, олар емес. Кінәлі отырған ау, Мұхтар Шахан, Мұхтар Бағай, ана философ, Ғарифолла, осылар бұны білімді қауым. Осылардың бәрі жетесіздер. Осылар ана қазақ халқын, мына тозаққа байлап қазақ халқын қырғынға ұшыратушылар. Өйткені олар өздері төмен қара нәсіл, жоңғарлық нәсілдерге төмендеп кеткеннен кейін халқынан соған бейімдеуге. Келісіп жатқан жоқ сен латын таңбасы саған керек па, ол құдай соған түсірді ме, оның шаруасы жоқ. Сендер дейді латын таңбасымен енді біз керемет боламыз дейді. Бірде бір ел сол болған жоқ, қайта латын таңбасымен қырғыра жатыр. Олар ертең мынау кириллицаға келу керек десең, оған түсінбейді. Анау сол латын тілі туралы жазған ғой Нұркезекте. Содан біреу комментарий жазды, үлкен адам ғой. Менің анамның әпкесіден ме, әкемнің әпкесі айтып еді. 20 жылдарға дейін болды ғой бұл, иә? Латын. Сол айтыпты, осы латын болған кезде сақал болып қала жаздап едік, кириллица кигеннен кейін бәрі орнына тұрып бәрі. Дұрыс қой, енді қарасаң, бұл қытайдан келіп отыр Нұрмағамбет. Қазір Нұрмағамбеттің тілінің дұрыстығы, мен ана бұның кирменен жазып сөйлеген аңғарырым да. Ал егер ол кирилл алфавитімен жазбайтын болса, бұнда сақаулық бар. Кез келген қытайдың қазақтарына сақаулық бар, көп нәрсе түсінбейді біздің сөзімізді. Неге түсінбейді олар? Олардың кейбіреулерінің тазалығы бізден артық, ауылда өскен кеше совет үкіметі бізді азырап жатқанда олардың, бірақ олардың сақаулық бар. Себебі оның дейді тұр, осының бәрі міне ақымақты қазір айналып келгенде бұлар ешқашанда оған түсінбейді. Енді не керек? Бізге қазір ата жолының бос құртып жатқан ата жолындағы аққу сұңқарлар, осы сендерді артқа тартып жатқан мына отырған бағдат. Өткен неге? Ешкімге бермеген бағдатқа бергенде құдай. Тегінде тұр барлық нәрсені. Бағдат осы аққулық менге үлгісін көрсету керек та, сосын соның бәрімен бағдат сияқты боламыз деп, соның бағдаттан қуат алу керек. Ол қуат беріп жүрген жоқ. Қуат беріп жүрген ешкім жоқ.
Ол енді әзі келет, маңқылдап бата беріп кетет, бол, сонымен түгелім дейді. Бірақ онымен тоқтамайды ар жағында әруақтар тұр қойымды. Күтіп тұр қой, ол қай жерден ұстайды, ертең ұстаған кезде, қаншам ұстаған кезде аман қалды қой орданың арқасында. Байда аман қалды, өліп қалатын еді. Баласы да қаншама мүгедек болатын еді, аман қалды. Бірақ осы өліп кетті. Қазір енді осы мен кезінде кереметімді, оның Алла-Тағала баяғы есептесіп қойған шаруасы жоқ та. Ал бұрынғы жасаған несін айтып, өзін-өзінің иманын жояды та. Берген иманды сүйдіп, сен бұрынғы, сен мен пәлен қылдым, түген қылдым, мен осындай болдым, пәленгіні айттың ба, иманың жой боласың. Құдайдан қайтады деген бір қазақта міне. Айттың ондайды. Айттың ба, Құдай оны есептеп қойды ғой, саған иман берді ме, балаңа денсаушылық берді ме, тағдырыңды ол Құдайдың өзінде ғой, сен оны бар, соны кеп жұртқа жарылып, менің әкем пәлен болған еді, түген болған еді, оның не керегі бар? Жұрт өзі біледі тауып алады, кім екенін. Міне осында иман шатақ деген соны ұстады. Иман шатақ. Егер де сен сол өзің тұқымыңдағы, өзің тағдырыңдағы шатақты меңгере алмадың ба, сен онда болды онда, сен имансызсың. Мен жүз жерден сен анау кітаптың бәрін оқып алып, Құдайға күні түні тек төбеңнен тұрып жалбарына бер бір. Бірақ сенде иман жоқ. Иман алатын сенде негіз жоқ, жоғалтып алған. Осында иман алатын негіз жоқтар, осы қазір ата жолында да бүкіл басқа, бүкіл тарихат соңы. Мына білімді қауымда иман жоқ. Иман саған жалаңбас жүр деп жаным айтпайды. Иман жаңа жалаңаш адаммен бірге дәретсіз адаммен бірге отырып тамақ ішкізбейді. Иманның өзі қуаты болады. Иман қуаттанған сайын ақыреттің қайғысы арта береді. Енді осында тұрғанда бәрінде күнәден жаралдыңдар. Оны Алланың елшісі айтқан. Адамзат күнәден жаралады деген. Ал енді бәрі тазарып кетсе не болады деген ол. Қалай болады деген періште болып кетсе. Иманды адам періштелік мінекей. Періште деген иманмен байланысты. Ондай кезде бәрін жояды да қайттан жаратады деген. Енді сол күнәңдағы, тағдырыңдағы сол бүкіл күнәлер немен сен жоясың? Қасиетпен ғана. Сондықтан ана қасиетті ұстасаң бақ, ұстай алмасаң сор болады деген сол. Қасиетпен ғана. Қасиет меңгермедің ба? Сен күнәңді ешқашан жоймайсың. Сол қасиетті меңгеруге деген ынта, талап, бұлар ықылас аз да. Әсіресе еркектерде мынау. Бір кішкентай қиындық болса, етек басса, қатын сияқты, анау қиын болып кетті өйдім. Мен соған таңғалдым. Айналайын, қазіргі жақта біздің бала кезімізде өстік қой, ол кезде қазіргі ол қиындық емес не. Сен таңда қалдың, қандай қиындық болса, оған кірсең, Құдай өзі, маған тәуекел қылды ғой деп, саған қиындықты жеңілдете береді. Қай нәрсені дәл сол қалпында қабылдап үйрену керек. Құдайға шүкір, маған осы жетеді десең, Құдай өзі саған біледі саған. Сондықтан кезінде Иса пайғамбарымыз айтқан, сенде Алладан сұрағанда, ей Раббым, маған менің неге мұқтаж екенін мен білмеймін деп сұраңдар деген. Мен не мұқтаждығым, қазір маған не керек деп. А біз не істейміз? Өзіміздің мұқтаждығымызды өзіміз сұраймыз да. Бізге мүмкін елден тағдырымыздағы бір жою керек шығар, бір ауру тұрған шығар, туысқанымызға беретін қуат тұр. Жоқ, біз оны ойламаймыз. Алла тағала маған көлік берші, маған анау берші, маған тыныштық берші, маған үй берші деп сөйлейміз да. Міне қазір біздің ақымақтығымыз. Өйткені неге ол? Бізде иман жоқ. Бәр иман. Сондықтан әр нәрсені қиындықты төзе білу, ол да еркектер. Қазір соғыс болады, бәрі жайбарақат жүр да. Мына қарап отырсаң сендер оған лайық емессіңдер қазір. Абылайхан болысында да 17 әуленің басын артын жазып тұрып, бер тарихқа сендер бекті. Бірақ сендердің істеріңді, сөздеріңді лайық емес, ертең оған балдарымыз күнеді. 31 мен ұрпағымен 32 адамның тағды тарихын беріп жатыр. Одан арты қандай деген, ертең сол аруақтарын қолдау түседі ғой, ұрпағыңа түседі ма, кімге түседі? Бәрі айналып келгенде сендерге сол біріншіден ұрпақтың қолдауын береді. Бірақ соны ойлап, соған қатысып, соған ғылым деп жүрген ықыластар аз. Мен тек сүйрейінде отырам. Ана не қылдың? Мына не қылдың деп. Барлығын ішіне қоясаң, осы жағдайым жақсарып кетсе екен дейді. Ал жақсарды. Жақсарасыңдар түгін. Бәріңе де сол Бағдаттың жағдайын берсін. 30 шақ немеренің арасында жүріңдер. Бірақ ол менен сол бақытты болып таусылмаған. Керек қой бәрі әлі. Сонымен арманың бітті ма Бағдат, айтшы? Ойладың, балдарың басы айтуы, берекет басын. Болды ғой, берді ғой Құдай. Таусылмайды арман. Ал енді сол арманға жету үшін сауап жасау керек. Сауап жаса десе, бәрі қасап, мен сонда.
Соған маған керек сияқты да. Осындай сынақтап тағы басталды. Мен Айнұрдың өзі қасында отырып, айтсаң, Құран қылсаң, ықылас махаббат жоқ, қоя қой демесін, керек жоқ. Мен үшін істеме. Қайта бүгін күндіз тұрды айтайын. Сол не үшін сол? Біз ана ата-аналарымыз ана жақта шырылдап жатыр ғой. Туған туысқандар шырылдап жатыр ғой. Соларға беретін қуат қой, Алла Тағала соны береді ғайбір сауабыма. Махаббат деген әуелі ата-анаңа сенің оған туған туысқаның өзің ағайыңа болмағаннан кейін мен Құдайға махаббатым мен деген оның бір әшинағы нәрсе оның бір өтірік нәрсе. Ата-анаң сенің айтып отырған туған туысқандарың сыйлай алмасаң өзіңнің келініңе деген махаббат болмайтын болса онда қалған жұртқа мен махаббат боламын деген өтірік. Маған сені жақсы көремін деп көбісі жазады да мен өтірік әуелі өзің ана аруақтарды көтеріп ал деймін да. Әуе көтеріп алды. Сіздің қасыңызға келейінші дейді, сіздің арқаңыз. Сонда ол көрші атында күрмек су ішеді дейді. Сендердің ана жеңдіктеріңді сезіп отыр ғой. Сендерге қазір кім үшін деп отыр? Қалай деп отыр? Мына бүкіл ата жолының жазбасын ұстап тұрғаннан кейін, соның мұрагері болып, қазір мен ұстап тұрғаннан кейін, мен дәулет. Яғни қазаққа берген дәулет, соның егесі мұрагері мен болып отырмын да әзірге. Сосын сендерге жеңілдік беріп отыр соған, қасына қызмет жасасын деп. Бірақ оны түсініп жүрген жоқсыңдар. Сүргенде бір сыртқы бейімдерің ол не жоқ, бәрі осы ынталан, бірақ ішкі ниеттерің дұрыс емес та, білімдерің таяз. Ал сұрашы қазір Құран неше рет оқыдың деп. Сосын дейсің көп, мақтан бар, маған дейсің деп. Шамал алып ескерту жасай бастасаң, бас салбырап кетеді, неге айта береді деп. Ал үндемей қойдың, одан не болады сонда? Мінекей біздің қазір осы бүкіл қазақ халқының үлгісі қазір көріп отыр. Сізді көрдім. Тоқаев екеуміз Әлмерек атаның басында тұр екенсіңдер. Соған Тоқаевқа сіз айтып асып түсіндіріп осындай деп осындайлар көріп отыр. Ол енді рас қой, менің майымда көріп отырмын. Бірақ бұл енді ал Тоқаевта келсін, бәрін онан ештеңе түзелмейді да. Өйткені әскер соны атқаратын сендердің жағдайлары бұндай болғанда мен бір өзім қаяққа барамын? Оны қайта келмеген дұрыс әзірге. Өгізі танауларын кетеп, таңқиып болып. Бірінші Айнұр шығады болып. Құлттың бәріне енді бастық қолады. Өйткені неге? Менің байыма Тоқаев өзі мұқтаж болып. Не керек бар мұның болып? Оны қайта жоғалтамыз да? Оны осы біліміз дұрыс. Үн-түнсіз отырған. Жұрттың бізді мазақтап, оны боқтап отырған. Өсі кезде нағыз өсуге мүмкіндік бар ғой. Қайыққа барады ертең ол Тоқаевты басқасы әлем мойындайды. А бірақ сол біз әлем алдына шығуға біз дайынбыз ба? Дайын емеспіз ғой. Осыны айтыңдар, жазыңдар, көрсетіңдер, ізденіңдер десе, бәрі бір өздерінің бір жаңағы дүниенің ісі бірінші алда тұрады. Ол күні қалымды десін қозып, десін мен неге, сұр айтан ау, сырқат бегіз қой, не деп атыр екен ә деп. Мен айтам, не деп атқан, не шаруан бар айында дайын, айта берсін. Бұқтап атқан жеге кеше, Гүлмиранды біраз жерге апарды, айтқан жоқым өзіне. Ана үйде арақ деп, мына деп, бұнда қойыпты бір жағына қарай. Ол айтады шынында мен өмір арақ ұстамағанмын, қалай неге ол деп айтады деп. Бірақ сөзіңе жетіп отыр да, ал неден пайда болады? Сол ана Гүлмираның ішінде тұрған сезімі әлі меңгереміне айтқан. Яғни ойы дұрыс емес, Құраннан қуатты аз, Құранды аз оқыған, Құранды көбірек оқыды. Ана жазуын оқыған соң сонымен қуаттана бересің деп. Сосын тілдерің дұрыс емес, сөздерің дұрыс емес. Тікек қарайсыңдар қазір, қарасаң көзің бәрі көз шақырып қарап тұрады да жыланы. Қайта мен еркек мен бұға қалам да, қойшы соны ұрламай ақ қойын деп. Бұрын мен де қарайтынмын, кесіліп қарайтынмын, не істейсің маған деген деп. Соның бәрі мен келу керек қой, енді уақыт деген аз қалды қазір.